Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермен, облыстың бас арнасында әдеттегідей қазақша подкаст бағдарламасы тізгінде мен Амангелді Атабайұлы арағапта салып өздеріңізбен қайта қауышқанымызға өте қатты қуаныштымыз. Бүгінгі эфирімізде біз әртістік адалдық туралы сөз қозғамақпыз. Осы тақырып аясында сөз қозғап өздерінің субъективті пікірімен бөлісетін қос бірдей спикерімізбен таныс болыңыздар. Тәжіков Талғат Орысбайұлы, Ілияс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрының режиссері. Және сферамыз бір, бірақ телеарнамыз әр түрлі. Каналы Фархат Кенжеғыл ұлы, журналист маманы. Қош келдіңіздер. Шақырғаныңызға рахмет. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, кешкі атмосфера. Тамаша. Бүгінгі де тақырымызды өте өзекті деп танып отырмыз. Себебі әртістік, адалдық, әртістердің бойындағы белгілі бір сфераға емес, жалпылама шолы жасап өткіміз келіп отыр. Сондықтан ең бірінші қос тарапқа бірдей сауал қойғым келеді. Жалпылама қазақ өнеріне берер бағаларыңыз қандай? Талғат, сізден бастайықшы. Жалпы қазақ өнері қазіргі таңда жақсы дамып келе жатыр. Қарқындам келе жатыр. Өз саламаға байланысты айтатын болса, мысалы, театрға байланысты айтатын болса, осы жақында ғана Моссоветке барып, 1000 адамға спектакль қойып, құрбан болған алаштықтар жайлы құлагер деген атты спектакльді қойып, сол орыстардың жапа шеккен алаштықтарды көрсетіп, Орсияның ортасына барып спектакль қойып, сол жерде аншлагпен өткен болатын. Оның барлығы біздің қазақ өнерінің, қазақ театрларының жетістігі деп ойлаймын. Жалғыз Мүсірепов театрының жетістігі емес, ол біздің жалпылама қазақ театрының жетістігі деп ойлаймын. Осымен қарап та, жалпы қазақ өнері жақсы қарқында келе жатыр деп айта аламыз. Толықтай. Тіпті фильмдердің өзі түгелде СНГ-ға қарап жатыр, одан қалды франшиза ретінде басқа мемлекеттер сатып алып жатыр да. Осының барлығы біздің продукцияларымыздың басқа мемлекеттерге экспорт жасалуы, ол қазақ өнерінің үлкен бір жетістігі. Бұл жалпы қазақ өнеріне әншілікті, бишілікті, күйшілікті қоса есептеп тұрсыз ба? Әдетте театр бойынша ма? Театр бойынша даму бар, даму қарқыны жоғары, айта аламыз оны. Дегенмен әртістердің арасындағы өнерге деген бағаңыз қандай? Өнерге деген бағамды дәл осындай, ешқандай оларда айырмашылықтары жоқ деп айта алмаймын. Мынандай айырмашылығы бар, мынаусы бәсең, мынаусы жоғарыда келе жатыр деп, барлығы қарқында жақсы дамып келе жатыр қазіргі таңда. Талғат, сіз қайда білім алдыңыз? Өзім нақты қай мамандық бойынша? Негізі Ақтөбеде ең басында Тарлан деген колледжде актерлік мамандықты бітірген. Одан кейін өзімнің жолым актерлік емес, режиссерлық деп таңдап, Қырғызстан мемлекетінде осы Бибісара Бишіналиева атындағы ұлттық университеттерінде театрлық режиссер және педагог мамандығы бойынша бітіріп шықтым. Бір жылдың көлемінде Қостанай театрында, Ілияс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрында қызметтемін сол жақта қазір. Режиссер мамансыз. Режиссер маман сол жақта. Жақсы. Фархат, сізге сөз кезегін бергім келіп отыр. Негізі журналистиканы белгілі бір сала ретінде қарастыруға болмайды. Әмбебап мамандық деп айтып жатады. Қоғамның негізгі қозғаушы күші, сондықтан оны біз өнерге жатқыза аламыз ба журналистиканы? Әрине, журналистиканы өнерге жатқыза аламыз. Себебі біздің жасап жүрген жұмысымыздың барлығы тікелей шығармашылықпен байланысты болғаннан кейін, оның барлығы өнердің бір бөлшегі деп қарастыруға болады. Оның ішінде осы жерде отырған журналистиканы үлкен ауқымды шығармашылық процесс деп алатын болсақ, оның ішінде мынау біздің эфирге шығар алдындағы бет бояйтын әріптестеріміз, гримерлар, бізді түсіретін операторлар, пультте отыратын режиссер мамандар, олардың барлығы да шығармашылықтың адамдары болғаннан кейін, олар да біздің Талғат әріптесіміз сияқты белгілі бір саланы меңгерген, сол саланы өнер деп қабылдайтын шығармашылықтың иелері болғаннан кейін журналистиканы да өнер деп айта аламыз. Ахмет Байтұрсыновтың керемет сөзі бар ғой. Газет халықтың құлағы, көзі һәм тілі деген. Сол секілді мынау халық пен ханның арасын байланыстырып отырған журналистиканың өзінде бір ақсүйек өнер деп толыққанды қарастырсақ болады. Ал енді жаңа бірінші сұрағыңызға келетін болсақ, жалпы мынау қазіргі қазақ өнеріне беретін баға туралы қысқа нұсқа айтып кетейік. Біріншіден енді біз қаншалықты баға беруге деңгейіміз жеткенін білмеймін, бірақ біз көрермен ретінде пікір айту құқығымыз деп есептеймін. Енді алдыңғы буын ағаларымыз жалпы қазақ мәдениетіне, қазақтың өркениетіне өзінің сүбелі үлесін қосып кеткен адамдарға алғысымыз шексіз. Ол кісілердің еңбегіне, шығармашылығына үлкен құрметпен қараймыз.
Және қазіргі таңда да жаңа әріптесім талғат айтып кеткендей, қазақ өнерінде расында бір жаңа дүмпу, жаңа толқын, жаңа бір дамудың алғы шартында тұрған сияқтымыз. Себебі осы күні кеше Нұрсұлтан Астанада, Астана қаласында, елордамызда Қалибек Қуанышбаев атындағы академиялық драма театр бар. Сол жерде Жошқан қойылымы қойылып, оған арнайы президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өзі көрермен ретінде бас сұғып, үлкен бағасын берген еді. Одан бөлек түрлі халықаралық байқаулардан біздің өнерпаздарымыз, әртістеріміз жақсы нәтиже көрсетіп жүр деп есептеймін. Енді бір жақты мақтаудан да аулақпыз, дегенмен қазіргі таңда дәл осы өнердің, шығармашылықтың, мәдениеттің айналасында көзге ұрып тұрған жерлер де бар, жасыратын жоқ. Бірақ оны қазір тақырып барысында талқылай жатырмыз, дегенмен нақты мәдениетке, нақты өнер саласына, мынау академиялық білім алған өнер саласына келгенде жетістіктерімізді мақтанып айтуға болады. Ал енді кемшін тұстар, бұл енді біздің мынау әсіресе ән тұрғысынан, жаңа кинолар тұрғысынан, мынау субмәдениетке жақын болғандықтан ол нәрселерді біз тікелей мәдениеттің кемшін кеткен тұстар деп қарастыра алмаймыз. Субмәдениеттің кемшілігі деп қарастыруға болады. Нақты не нәрсеге көңіліңіз толмайды? Көңілім толмайды дегеннен көрі қарным ашады деген дұрыс шығар. Ол біреуді біз жаңа жасап жатқан еңбек үшін сынауға, немесе жасап жатқан жұмыс үшін жұмысын теріс шығаруға ешқандай хақымыз жоқ. Әркім өзінің хал-қадірінше нарықтық заманда барынша тырысып жатыр. Мысалға, кезінде осы қазақ сатирасында дейміз, қазақ өнерінде үлкен өзіндік орнын алған біздің актер ағаларымыз болды. Кезінде енді Тамаша бар, Бауыржан Шоу, бергерек келгенде мына өзіміздің жергілікті Екезу театры, олардағы ойнайтын актерлардың барлығы арнайы сатир актері болып бітіріп шыққан жоқ. Олар кәсіби деңгейде театр актері болып бітіріп шықты. Мысал ретінде. Олар өздерінің өнеріне, өздерінің шығармашылығына үлкен жауапкершілікпен қарайтын адамдар болған еді кезінде. Осыдан бір осы соңғы бір 15 жылдықтың көлемінде шығар. Театр актерлары киноға барып, кинодан бөлек. Енді киноға түсуді жоққа шығармаймыз, енді біздің Асанәлі аталарымыздан басталған дүние ғой. Дегенмен киноның ішінде де өзінің жеткілікті деңгейіндегі рөлдерді емес, актерліктің өресіне сай келмейтін сондай бір лас сөздер айтатын деңгейдегі рөлдерді алып, сол қазіргі актерліктің, академиялық білімнің беделіне нұқсан келтірген сияқты болып көрінеді өз басым. Себебі театр ол үлкен ақсүйек өнер. Жалпы қай өнерді алатын болсақ та, әр өнердің өзіндік халыққа беретін ағартушылық қызметі бар. Оны халық көрген кезде, өнер адамдарын көрген кезде соларға қарап бой түзейді, сізге қарап, бізге қарап. Сол бой түзеген биіктен көріне алу керек. Егер біз мәдениеттің өкілі бола тұра, өнердің өкілі бола тұра, шығармашылықтың өкілі бола тұра көшедегі әңгімені айтып тұрсақ, онда біздің алған біліміміз, ұстаздарымыздың сіңірген еңбегінің еш кеткені. Осы тұрғысынан мен қарным ашатынын айтып жатырмын. Жаңағы қазіргі заманауи кинолардағы былапыт сөздер, өресіз іс-қимылдар, солардың барлы. Енді мына жерде мен бір отырып театр сыншысы құсап, бір халықтың бір үлкен бір ақсақал құсап айтып отырған нәрсе емес, ол шынымен де халықтың көкейінде жүрген нәрсе. Дегенмен көрермендік пікіріңіз бар ғой. Иә, көрермен пікір ретінде айтатын болсақ, сондай нәрселерге енді аздап қарнымыздың ашып қалатыны бар. Өткенде Бауыржан Ибрагимовтың сұхбатын көріп отырмын, Бауыржан Шоу театрының директоры. Ол кісілер енді шынымен де мынау Қазақстанда, Мәскеуде оқып келген, әріптесім сияқты шетелдерде білім алып келген адам болғаннан кейін, олар мәдениеттің, өнердің қадірін түсінетін адамдар да, соған адал қызмет ете алатын адамдар. Ол кісілердің де айтып отқан сұхбаттарынан қарасаң, қазіргі мынау театрдан білім алып шығып үлкен өзінің деңгейіне жеткен адамдардың сол енді арзан атақ дейміз ба, ақша үшін дейміз ба, сол киноларда бір арзан дүниелерде бет көрсетіп жылтырап жүру кішкене көңіл көншітпейді, қарын аштыратын жағдайлар бар. Рахмет. Келесі сауалды Талғат сізге қойғым келіп отыр. Қазір жалпылама театр қоғамда өзінің лайықты бағасын алып келе жатыр ма? Бізде жаңа ғана Фархат әріптесім айтып өтті, жалпылама араласу байқалып кетті, әншілердің театрларға келуі, не болмаса театр актерларының кинода барып өнер көрсетуі деген сияқты. Осы тұрғысынан театр өзінің лайықты бағасын жоғалтып алған жоқ па? Қалай ойлайсыз? Жалпы театрға баға беретіндей мен толыққанды бір 10 жыл, 20 жыл қызметте емеспін, бірақ осы салада оқыған адам беретінде кішкене
әйтеуір басын соғып ішке табалдырықтан аттап көрген адам ретінде ғана баға бере аламыз жай ғана сыртқа көзқарас арқылы. Бізде театрлар жалпы өзі республикалық және облыстық болып екіге бөлінеді ғой. Соған байланысты екі түрлі баға бере аламыз да. Республикалық деңгейдегі театрлар олар жақсы бағасын алып келе жатыр. Әр спектаклі аншлагпен өтеді мысалы. Ал облыстық театрлар ондай деңгейде емес. Оған бірнеше мәселе бар. Маркетингтің дұрыстамауы театрларда, кейбір кадрлардың жетіспеуі бар. Мамандардың жетіспеуі барлығы осыған әсер етеді. Одан қалды театр десе баяғы біздегі стереотиптер қалыптасып қалған, жаңа әсірелеп ойнайды, жасанды ойнайды, болмаса көңіл қоныштатындай бізге актерлық ойын көрсете алмайды деген бұрыннан қалыптасып қалған бір нелер бар. Одан қалды тағы енді айтуға күлкілі шығады, бірақ десе де қинап әкеп қоятын көрерменде болады да, мектептен болмаса жаңа басқа бір жерлерден күштеп әкеп отырғызып қоятын көрерменде болады. Әлі күнге дейін бар ма ол? Әлі күнге дейін бар облыстық театрларда. Барлық облыста деп мен түгелі сенімді айта аламын 100%. Ол нәрселер бар да, мүмкін ертегілерге апаруы мүмкін балаларды. Ол өз қалауыңмен бармаған нәрсені сен сүйіп көрмейсің. Сондықтан театр төменде қалып келе жатыр. Әсіресе облыстық театр бар, иә. Ол барлық проблемалардың барлығын біз ашып айта алмаймыз. Ішкі кухня деген нәрсе бар, одан қалды халыққа түсіндіре алмайсың. Біз тек қана дайын продукцияны ғана береміз. Киімнен, жаңағы декорациядан, сценографиядан, одан қалды кейбір гримдерге материалдың жетіспеуінен, сақал тіпті сақал жетіспей қалуы мүмкін, керек сақал болмай қалуы мүмкін. Актерлардан сырық болуы мүмкін. Ол жағдайдың барлығын сен көрерменге түсіндіре алмайсың. Тек қана дайын продукцияны көрсетесің, ол фильм емес, монтаждап кесіп алып тастайтын. Тікелей эфирде ғана кетеді, болды. Ол халыққа қалай көрсетілді, оны халық қалай қабылдады, сол ғана қалыптасады, болды. Ол апкатка, иә, алдағы уақытта болады, бірақ бірінші көрген көрерменге ұнаса, ол екінші келеді. Ол актердің жан дүниесі оған сәйкес келмей, сол қалыппен шығып, жаңағыдай мәселелерінің барлығына өтіп, жаңағыдай дүниені шығарып көрсетеді, бірақ оны қабылдау, қабылдамау ол халықтың еншісінде қалады. Соған байланысты әлі күнге, иә, рас, облыстық театрлар өз бағасын әлі күнге ала алмай жатырған бар. Қазір енді бізде жалпылама оянушылар байқалып жатыр өнерде, мейлі ол эстрадағы ән болсын, дәстүрлі ән, бишілік, күйшілік, театр болсын. Осының ішінде бізде кино саласы қарқынды дамып, өзінің лайықты орын алып келе жатыр дегенмен өзгеріп жатыр. Ал театр осындай өзгерістерге қаншалықты дайын? Заманға сай ілесе ала ма? Ілесе алады. Лесе алады. Жалпы драматургияның өзі классикалық драматургия бар, және заманауи драматургия бар. Қазіргі таңда сол жобаны қолдау ретінде, жас драматургтерді қолдау ретінде, өзіміздің қазақстандық драматургтерді қолдау ретінде бірнеше жобалар жүзеге асып жатыр. Мысалы, әсіресе Алматыда көбірек болады, жаңағыдай Мәскеуден және де басқа жерлерден, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан режиссерларды алдырып, солармен бірігіп отырып, солардың шығармалары сахналауға бола ма, болмай ма деген деңгейде жұмыста жүріп жатыр, көрсетіліп, яғни показ, эскизов дейміз өзіміз. Сол показ жасау арқылы, эскиздерді көрсету арқылы сол нәрселерді көрсетіп жатыр. Және 2022 жылға есепке қарайтын болсақ, ең қызығы классикалық шығармалардан 20% ғана театрларда қойылып жатқан, ал заманауи драматургия 80% құрап тұр екен қазіргі театрларда. Яғни біз қазір заманның ағысымен ғана өсіп келе жатырмыз. Константин Райкин деген бар, современник театрының әртісі, жалпы өзі. Соның айтқан бір сөзі бар, театр ол музей емес, ол жаңашылдыққа қарай бет бұруы тиіс. Егер де біз ескі құсқымен қалып қоятын болсақ, онда театрдың мекенін музей қылып ауыстырыңдар деген сөз бар да. Осыған 100% қосылам. Жаңағы заманауи технологияларды қолдану және де режиссерлік шешімдерге байланысты, тіпті декорация жоқ болса да жарықтың көмегімен бір спектакльді атмосферасын жаңағыдай көркемдеп жеткізуге болады. Сондай нәрселер қазір жүзеге асып жатыр жақсы деңгейде. Мейлі театр қойылымдары болсын, мейлі кино картиналар болсын, олардың барлығы дайын продукция екендігі белгілі, яке дайын өнім. Ал оны кімге сатады? Әрине халыққа.
халық көреді, халық лайықты бағасын оған беруі тиіс. Дегенмен бізде осы екі сала, театр және кино, сынға ұшырап жатады. Қайта-қайта сынға ұшырап жатыр, әлі күнге дейін солай мен келіп жатыр. Неге? Неге халыққа ештеңе ұнамай жатады? Неге халыққа қойылған қойылымдар ұнамайды? Неге кинолар ұнамайды? Әлде халықтың өресі жетпей ма киноны көруге? Не болмаса театрдағы қойылымның негізгі мағынасын түсінуге? Енді мен көрермен ретінде айта аламын бұл нәрсеге. Себебі кәсіби маман отыр, оған жауап беріп жатыр. Мен ойымша қазір халықтың көңілі толмайды деген пікірмен келіспеймін, мүлдем келіспеймін. Енді қазір мен тұрып жатқан Елордада жастардың әсіресе театрға баруы үлкен толқын келе жатыр. Жастардың театрға қызығы өте мықты. Себебі бір ғана Елорданың өзінде мен білетін Қазақ 4 театр бар. Қалиев Қуанышбаев атындағы академиялық театр, но қазір енді президенттің жарлығымен ұлттық театр деңгейіне көтеріліп жатқан. Одан кейін жастар театры, жас көрермен театры және Астана мюзикл, иә, осы 4 театр бар. Жалпы қай театрға барсаңыз да, көрермендердің қарасы қалың. Ол жерде жаңағы енді облыстық деңгейде мәселені айтып жатыр ғой, әріптесіміз, оқушыларда барып қояды қинап деп. Енді қинап емес, енді былай көрсін, көз ашылсын, мәдениетке үйренсін деген ойменен апар жатыр ғой. Бірақ дәл сол Астанада адамдардың театрға қызығуы ерекше. Мен өзім театрдың қасында тұрам. Мысалға бізде Шәмші деген қойылым болады. Қандай үлкен қойылымдар болды соңғы мен көрген. Қозы көрпеш, Баян сұлу. Қайсына барсаңыз да халық лық толы. Және бір сеанспен емес, екі сеанспен өтеді. Бірнеше күн өтеді. Бірнеше күн қайталап көретін көрермендер бар. Сондықтан көрермендердің көңілі толмайды дегенге қарағанда, қазіргі көрерменге біз не бере аламыз деп сол бақытта ойлану керек шығармыз. Жаңа әріптесім айтып кеткендей, заманауи қойылымдардың саны артқан сайын, сын болады, алғашқы кезде оларға қарсы пікірлер айтылады, дегенмен одан қорықпай, сол заманның көшіне ілестіріп, көрерменге лайықты нәрсені ұсына беру керек. Мысалға, мен жақында бір күшті қойылымда болдым, кешкі жеті деген. Қазір мынау енді театрлардан бөлек, енді мемлекеттік театрлардан бөлек, сол театрлардың аясында лабораториялық бір ұжымдар пайда болды. Өздерінің өнерін сынап көргісі келетін, өздерінің жаңа қырларын ашқысы келетін. Тамаша бір мюзиклді тамашаладық. Жас балалар барлығы сол Шабыт университетін бітіріп шыққан. Шамамен бір 22-23 жастағы балалар енді өнер бітіріп шыққан. Өздері жаңағы сценарийін жазған, өздері әндерін қойған, өздері постанова жасаған. Өте керемет, риза болдым. Сондай жас таланттар, жас қазақ жігіттерінің өсіп келе жатқаны және көрерменге ой салғанына қуандым. Біз әдетте көркем шығармаларда, мысалға Қызыл орамал шынарым деген сияқты енді біздің театрдың әбден қазығына айналған қойылымдар бар ғой, оларды біз көрген кезде ләззат аламыз. Ал ойландырып жіберетін, көрерменге ерекше ойландырып, толғандырып жіберетін, үйге барған соң жаңа бір қойылымда айтылған нәрсе расында да сондай ау деген сияқты бір ой тудырып жібере алатын заманауи қойылымдардың көбейіп жатқанын байқауға болады. Сондықтан көрермендердің нақты театрға келгенде, менің ойымша сыны анау қатты айтқандай бар деп айтуға келмейді. Жоқ та емес, оны жасырмаймыз. Ал енді киноға келетін болсақ, киноны да екіге бөліп қарастыру керек. Мысалға, тарихи жанрдағы кинолар. Одан бөлек, біздің қазақ фильм, Ақын Затаев ағаларымыз түсіретін фильмдердің барлығы біздің сол тарихи жадынамамызды жаңғыртуға, рухани патриоттық бағытта түсірілетін киноларға, оларға енді мен ойымша сынайтын қажет емес. Олар өз кезеңімен, деңгейімен дамып келе жатыр. Ал енді коммерциялық бағытта түсірілетін фильмдер, олар енді өте қатты дамып кетті, бәсекелестігі жоғары. Әсіресе комедиялық жанрдағы фильмдердің барлығы бір-бірімен үлкен касса жинай алатын деңгейде жұмыс жасап жатыр. Әрине, оларға тағылатын сын көп, бірақ көрерменнің де арасында бір сергіп, санасын демалып, күліп қайтуына хақысы бар деп есептеймін. Сондықтан олар да өзара бәсекелестіктің деңгейінде дамып жатқан байқауға болады. Мысалға, соңғы болған мен Назар аудар деген фильмді тамашаладым, комедиялық жанрда. Комедия деген менде түпкі астарында шынымен ойланатындай жағдай бар. Қазіргі қоғамдағы әлеуметтік ой сала алады демек. Ой сала алады. Ой сала алмайтын да фильмдер бар. Енді олардың да көптің ішінде ат қосып шауып жүруі де заңдылық шығар. Ол өнердің елегінен өткен кезде кім мықты, кім әлсіз, оны халық өзі екшеп, елеп бере алады.
Қазіргі драма театрларға, жалпылама театр өнеріне тағылып жатқан айыптар орынсыз деп айтып жатырсыз ғой. Бірақ бізде театр десе, ең алдымен Гамлет ойға оралады. Неліктен біз тек қана Гамлетті айта береміз? Неліктен Гамлеттің шыққанына да бірнеше жыл болды, әлі күнге дейін сол Гамлет жеткен деңгейге дейін жететін театрды қоя алмай келе жатырмыз? Осы да бір ойланар сауал ғой негізі. Қазір Мүсірепов театрының өзінің паспортына айналған «Махаббат қызық мұрындар» деген спектакль бар. Үлкен деңгейде қай қаласына барса да 4-5 сеанстан дополнительно тағы қосымша 6-7 сеансқа дейін аштап көріп жатыр. Астананың өзінде бірнеше рет болды, Фархат бауырымызда барған шығар мүмкін. Одан қалды 37 деген спектакль қойды, Шам театры ашылды жаңадан, Тәуелсіз театр. Берік Айтжанов, Асан Мәжит сияқты ағаларымыз сол жерде қызмет етеді, өздерінің осылай бас қосып ашқан театрлары бар. Сол 37 спектакльді жаңа Шам театрының жақсы деңгейде, одан қалды біздегі Ілияс Омаров театрындағы Батырбек Шамбетов деген режиссер бар, соның өтелмеген парызы. Одан қалды Барзу Абдуразаковтың спектаклі бар, Сұлтанның аты Сұлтан деген фестивальдердің барлығында оза шауып, алдыңғы деңгейде көрініп жүр ол спектакль. Гамлеттен де басқа спектакль деп аталып көрініп жүр. Неге Гамлет аталады? Себебі ол всемирный известный классика. Ол классика, әлемдік классика. Ромео и Джульетта да, Гамлет та, олар әлемдік классика болғасын, олар айтыла берді. Олардың тағдыры өшпейді, тағдыры өте жоғары деңгейде жазылған шығарма. Тіпті ең қызығы қараңыз, Гамлет неге олай талданады? Оны қарайтын болсақ, бірнеше шығармаларды алып қарадым, тіпті Ромео Джульеттасын алайық, жаңағы Макбетті алайық, олардың барлығында общий трактовка бар, жалпылама трактовка бар. Гамлетте әлі күнге общий трактовка жоқ, табылмаған. Сондықтан да ол өте ауыр шығарма болғандықтан, оның не жөнінде екен, мына жөнінде осы нәрсені айтқысы келді деп дөп басып айта алмағандықтан, Гамлет әлі күнге осылай ауыздан ауызға таралып келе жатқан жай бар. Сол үшін ғана. Ал бірақ басқа спектакльдер әрине бізде қойылып жатыр, көрініп жатыр. Жастар театрының паспорты асауға тұсау бар мысалы. Сол секілді спектакльдер өте көп жолаушы бар. Я мысалға осы бір қосып кетейінші, мына соңғы кезде біздегі бір театрлардың жастар арасында жалпы халықтың арасында сұранысқа ие болуына бірден бір себеп әлеуметтік желілердегі таралып кеткен видеолар жылы. Мысалға Гауқартас ба? Біздің мюзикл қойып шыққан. Гауқартас, иә. Иә. Құда балам мен Құдашаның биі бар ғой, берші келші келші бермен келші Құдаша деп басталады. Сол мысалға қалай бір TikTok желісінде таралды, солай адамдар сол көрініске ағылатын болды. Ол жаңа қойылымның актерлары қандай үлкен жұлдыздарға айналды бір сәтте ғана. Одан кейін біздің мынау Астана жастар театрының қойған «Бақыт деген сенің бала күндерің» деп басталатын. Стол басында отырып айт, жоқ, жастар театр емес. Жанарындағы жауыз ойын болу керек. МТЮЗ қойған ғой, жастар музыкал, жас көрермен театры. Жас көрермен театрының қойған қойылымында, жаңағы сахнадағы нәрсені үйде шаңырақтың басында, оттың басында отырып, жаңа әртістер бір-бірімен ойнатып алып кетеді. Соны қаншама шығармашылыққа қызығатын, өнерге қызығатын жастар өздері отырып, сол өлеңді жатқа айталатындай деңгейге алып барды. Демек, біз қазіргі таңда мынау неге Гамлеттің деңгейінде шығарма жоқ дегенге қарағанда, біздегі жаңа туындылардың көрерменге сұранысқа ие болып жатқан туралы айтқанымыз абзалырақ шығар деп ойлаймын. Себебі жаңа әріптесім айтып кеткендей, Гамлет ол классика, ол философия, ол үлкен шығарма, ол ешқашан да қай заманда да өзінің құндылығын жоймайды. Өзінің туындаған сәтінен бастап, ол әлде де жүздеген жылдар бойы ол классиканың деңгейінде тұра беруі мүмкін театрлардың репертуарында. Ал енді жаңағы әріптесім айтып кеткен бірнеше қойылымдардың есімін атын атап түсіп кетті, одан бөлекте қазіргі таңда көрерменнің сұранысына ие қойылымдар бар. Мысалға Шәмші қойылымы біздегі Нұркен Өтеуіп ағамыз басты рөлде ойнайды. Сол болады деп жарнамасы шыққан күні билеттің жоқ болып кеткенін көрдім мен. Сол концерт жаңағы мюзиклға мен билет алмай қалдым. Демек, адамдардың қызығуына, сол нақты қойылымға барғысы келуіне әлеуметтік желілер әсер ету арқылы оларды өзінің бір деңгейіне көтеріп келе жатыр деп айтуға болады. Бұл жерде біз театрдың мәдениеті туралы айта кеткенімізде дұрыс шығар.
театрдың негізгі көрерменнің өресі жоғары болуы керек, не болмаса театрға келместен алдын сақлананатын қойылымды алдын ала бір оқып келуі тиіс дегенде көзқарастар, пікірлер қалыптасып жатады. Бұған қаншалықты келісесіз? Және бізде театр мәдениеті сақталып жатыр ма? Өкінішке орай театр мәдениеті бізде баяу жүріп жатыр. Жалпы масса бар, бірақ театралдар өте аз. Масса келеді әрине, ол театрға бірінші рет келген көрермен болуы мүмкін, мүмкін бесінші рет келген көрермен мүмкін. Әрине, жай-жайдан тәрбиеленеді ғой, барлығы бірден болып кетпейді. Астана бір күнде астана болған жоқ. Десе де, енді бұл жай ғана өз атымнан не ғой, ұсыныс. Мектеп программаларында болсын, әйтеуір енгізу керек деп ойлаймын осы нәрсені. Мәдениетті оқытуымыз керек, этиканы. Театрға келіп, жаңағыдай қатты сөйлейтін көрермен бар, бірнеше рет жаңа телефондарыңызды дыбыс режимге қойыңыздар, телефонда суретке, видеоға түсіргенде вспышкасы жанбасын деген сияқты ескертулер бірнеше рет жасалады. Спектакль болмай жатып, спектакль басталмай жатып алдын ала ескертіледі, бірақ соның өзінде сақтамайды. Осының барлығы әрине спектакль барысында өз зиянын тигізеді. Кедергі болады. Иә, кедергі болады. Осының барлығы біздің жаңа театр мәдениетінің кішкене баяу жүріп жатқаны анық. Одан қалды, ауыр шығармалар ұсынуға тырысасың, оны халық кейде қабылдай алмайды да. Кейбір спектакльдерді халық қабылдай алмайды. Жеңіл дүние берейін десең, көрерменнің деңгейіне түсіп кетпе деген сөз бар. Сен оны жетектеуің керек көрерменді, олардың деңгейін өсіруің керек деген. Бірақ Аллаға шүкір, қазір кейбір көрермендер тіпті сыншылармен бірдей сені сынай алады. Думаешь зритель деп айтамыз ғой, былай айтқанда. Ойланатындай ойы бар сондай көрермендер келеді, кәдімгідей барлығын орынды талдап жіктеп беретін көрермендеріміз де бар. Осы көз қуантады. Бірақ жаңағыдай театр мәдениетіне сол кішкентай балалардың алып келетіндер бар, жас санаты 12 плюс болмаса 18 плюс деп жазылады. Неше жастан бастап кіруге болатыны нақты белгіленеді. Мысалы осы 2023-те туған күніңіз анашым спектаклін қойдық біздер. Өзімнің режиссерлігіммен Әлшер Рахаттың шығармасы заманауи драматургия, сонда афишаның өзінде ескертілген болатын. Бұл камералық спектакль болғаннан кейін көрермендер сахна үстінде орналасатын болғаннан кейін кешікпеулеріңізді сұраймыз. Егер де кешіккен жағдайда көрермендер театрға кіргізілмейді және билеттер қайтарылмайды деп. Соның өзінде кешікпеген көрермендер болды. Олар одан әрі кедергісін келтіреді ғой, мен билетпен отырамын деп түсінбей жатады. Енді көрермендердің мәдениетіне қатысты айтып кетейінші. Парадоксы былай қарағанда. Иә, мысалы театр мәдениеті кемілгіштен басталады дейді ғой, сол жерден басталады. Себебі мынау біздің ерте келуіміз, уақытылы орнымызға уақытылы отыруымыз ең төменгі базалық мәдениет деп айтсақ болады. Ең бірінші себебі біздің мынау уақытылы жұмыс, енді біз театрға барайық деп аяқ асты бара салмаймыз ғой. Жаңа айтып кеткенімдей, бізге қойылымдардың бір айғы жаңағы репертуар шыққаннан кейін біз алдын ала жоспарлаймыз, билетімізді аламыз, онлайн сатып аламыз, сосын сол күні жұмыстан әдейі ертерек шығамыз. Иә, себебі уақытылы барып киімімізді іліп асықпай аптықпай орнымызда отырып байыппен бір шығармадан ләззат алып қайтқымыз келеді. Сол базалық мәдениеттің өзін білмеймін, меңгермеген адамдар да бар болып тұр ғой енді арамызда. Әріптесім айтып кеткендей, оны жазғыра да алмаймыз енді бір жағынан. Солай бәлкім көш жүре түзеледі дегендей асықпай келеді шығармыз оған да. Бірақ жаңағыдай қойып отырған режиссерді, қойып отырған шығармашылық иесін, ең соңғы декорация, барлығын істеп отырған шығармашылық иесін құрметпен қарау керек деп есептеймін. 10-15 минут ерте келіп қойылым басталғанша барлығы отырып түсетін суретке түсіп демалып қойылым солай басталу керек. Ал бізде әдетте қалай, сахна ашылады, әртістер алғашқы рөлдеріне кірісе бастайды, кульминациялық сәттеріне келіп жатқан кезде ар жақтан есік ашылып кіріп жатады. Ол біріншіден отырған көрермен сыйламау, себебі барлығының назары оларға ауып кетеді. Ал ол ана жерде сахналыға жан тәнін беріп жатқан әртіске қаншалықты қиын, мысалы, қаншалықты ауыр.
Одан кейін шапалақ ұру деген нәрсе бар ғой бізде. Негізі театрда шапалақ ұруға болмайды, белгілі бір оқиғаның шарықтау шегі, жағы кульминациясы, оның шиеленісуі болып жатқан кезде эмоцияға беріліп кетеді ма, халық міндетті түрде шапалақ ұрады. Шапалақ ұруға болмайды ғой негізгі ережесі бойынша. Театр біткеннен кейін әртістер шығып халықтың алдына иілген кезде ғана барып шапалақ ұру керек. Ал бізде жылап жатқан балалар болады. Балалармен келетін ата-аналар, телефондары шырылдайтындар болады, одан кейін шапалақ ұрушылар болады. Тіпті театрдың артқы жағында театрды көруге емес, бір-бірімен сөйлесуге келген жұптар отырады, не болмаса достар отырады деген сияқты. Иә, негізі тамақпен кіруге де болмайды, қателеспесем. Негізі қандай талаптары бар бұлардан басқа? Бұлардан басқа орын ауыстыруға болмайды, сосын орын ауыстыратындар бар. Бір орыннан екінші орынға ауысып, қалған орынға асықпай барып, сөйтіп жүретіндер болады. Балаларын ойнатып жіберетін адамдар көргеміз көрермендер. Енді ол жаңағы мәдениеттің жалпы халыққа әлде де болса жетпей жатқаны көрініс шығар. Сосын мынау қазір маған тағы бір ұнамайтын дүние. Енді жаңа әлеуметтік желінің бір жақсы жағын айтып кеттік қой, театрлардың даму тұрғысынан. TikTok-қа салады, таратады деп. Екінші бір нәрсе маған ұнамайтын, мысал ретінде мен әдетте 8-9 қатар қалам. Себебі мынау сахнада болып жатқан нәрсенің барлығын көз алдында болғанын қалайын да. Сен алдында отырсаң, ол тым қатты жақындап кетесің, артында отырсаң, тым қашық, дауыс естілу кедергі болады. Әдетке үйренген орным бар. Сол жерде отырған кезде мынау алдыңғы 1-ші, 2-ші, 3-ші қатарда отырған адамдар телефон шығарып түсіре бастайды ғой. Сонда енді ең қарапайым нәрсе мынау экрандағы сәуле, жарық. Сен бірден неңді аударып жібереді, назарыңды аударып жібереді, иә. Иә, фокус жоғалтады. Себебі сен ол актердің жасап жатқан жұмысына қарағың келеді, режиссердің подачасына қарағың келеді. Не ойлап жатыр ол сәтте, қандай эмоция бергісі келіп тұр, көз жанарында не бар? Себебі ол мынау атмосфера қараңғы болған кезде оны сезесің ғой сен. Себебі жарық сонымен ойнап тұр, музыка сонымен ойнап тұр. Ал ол кісілер келеді де, жарқ еткізіп дисплейді қосып, видеоға түсіріп бастайды. Сосын мысалға бір кейбір қойылымдардың кульминациялық сәттері болады, өте бір керемет сәттері. Оны енді адамдар мынау есте сақтау, көз жанарында сақтау, жүрегінде сақтауды ойламайды да, телефонда сақтап қалуды ойлайды. Әлеуметтік желіге таратып жібергісі келіп тұрады сол бір сәтті. Сосын сол бір керемет, мысалға жақында бір Азамат Сатыбалды ағамыз келіп, жұбайымен бірге қойылым қойған бізде. Жұбайының есімін білмеймін, ұмытып қалдым. Иә, сол есімде жоқ. Назгүл ханым қойған. Сол кісінің мен бір анау керемет сәтін білемін. Сахнаның да соған декорацияны ыңғайлап жасаған ғой, суға келіп секіретін сәті бар. Суға келіп жаңа денесімен құлап, өте бір тағдырдың тебершін көрсететін сәті бар енді. Сол сәттен бір қарап, ләззат алғың келеді, қалай бергісі келіп тұр, көрерменмен өте жақын отырмын жаңа айтқандай. Сөйтіп көргің келеді, дәл сол суға секіріп, жарықтар ойнатып, түрлі атмосфера беріп жатқан кезінде барлығы телефон алады да, алдыңғы қатар отырылған бір 90%-дан телефонға түсіріп жатыр. Анау енді ойлаңыз, бір 4-5 метр ғана отырмыз, көргіміз келіп тұр ана адамның көрінісін. Ал ана жаңағы дисплейде енді адамдар әртүрлі ғой, дисплейдегі жарықты түсіруді білмейтін адамдар болуы мүмкін қарапайым. Сондай сәтте мысалға өте қатты кедергісін келтіреді, өте қатты. Енді жаңағы ойнап жатқан әртістерге қалай кедергісін келтіретін білмеймін мен, себебі оларға теріс қарап тұрады дисплей. Ал артында отырған адамға ол өте ыңғайсыз, өте ыңғайсыз. Себебі біз жаңағы сол бір болып жатқан шығармашылық процестен ләззат алып, бір ойға шомғың келген кезде барлық нәрсе фокустен ажыратады. Осы нәрсені көрермендердің бір есіне салғым келеді. Егер театрға барған жағдайда әрине түсірмесін демейміз, түсіруге болады, бірақ оның да орны бар. Сағаттап отырып түсіретін көрермендерді білеміз, сағаттап отырып. Кәдімгі театрдағы қойылымды басынан аяқ түсіріп аласың. Басынан аяқ түсіріп аласың. Оны не істейді білмеймін. Одан қайтып келіп екінші рет тағы бір сол ақшаңды құртып, театрға пайданы тигізіп, екінші рет келіп көріп ләззат ал. Үйге барып телефоннан қарағанда сол ләззат бере алмайды ғой. Сондықтан көрерменге де бір үндеу болсын. Барған жерде сол өзіңізді сыйламасаңыз да, келіп отырған қасыңыздағы көрерменді сыйлаңыз бірінші кезекте. Ең бастысы сізге тамаша қойылым ұсынып отырған шығармашылық өкілін сыйлау керек. Ақыры театр туралы сөз қозғалғаннан кейін мына бір нәрсені айтқымыз келеді. Ол режиссерға, екесіздерге және сценаристерге қатысты дүние. Мысалы, Шекспир театрға сценарий жазған кезінде ең алдымен актерлармен алдын ала кездесіп алатын болған екен. Олардың натурасына, олардың мінезіне қарай қандай болмыста адам шығаруға болатынын білген. Артынша ол сценарийді оқып шыққан режиссер соған сай қимыл іс-әрекеттері, қалай шығуы керек, қалай отыруы керек, мейлінше құлауы керек па, ол әлде жатуы керек па деген сияқты барлығын жасап беретін болған. Бізде қазір мүмкін театрдың өзінің лайықты орнын ала алмай келе жатқандығы облыстық театрлардың сценарийдің
дұрыс жазылмауында шығар. Қалай ойлайсыз? Спектакль қояр алдында материалмен танысамыз, ең алдымен. Жалпы режиссердің ең бірінші жұмысы сол материал таңдаудан басталады. Пьесаны аламыз, болмаса прозалық шығарманы аламыз. Соны инсценировка жасаймыз біздер, міндетті түрде. Қалай бар, дәл солай қойып тастамаймыз. Ол шығарманы алғаннан кейін жаңа көркемдік кеңеске жібереміз, осы материалды алайын деп жатырмыз, қойсақ деген ойымыз бар деп. Көркемдік кеңесте жоқ дегенде 4-5 адам болады. Олар міндетті түрде оқып шығады. Оны саралайды, өздері жаңадай талқылайды, сол талқыдан өткеннен кейін барып, өздерінің рұқсатын немесе қарсы екендігін білдіреді. Одан бөлек, ол шығарманы біз өзіміз бірнеше рет оқимыз, бірақ рет емес, бірнеше рет оқып, оны инсценировка жасаймыз. Мына жерін бұлай қысқартуға болады, мына жерге осындай қосымша ақпарат енгізуге болады деп, содан кейін барлығын толықтырып барып қана, содан кейін актерлармен барлығымен отырып талдаймыз. Яғни ол шығарманы алып, осы пьеса ұнап тұр деп, бірден осыны қойғым келіп тұр деп, дәл сол қалпында біз қойып тастамаймыз. Оның алдында жаңағы застольный период деген нәрсе бар, бізде читка деген нәрсе бар, сол читканың барысында да ол қысқарат нәрсе қысқарат, оған дейін нәрсе қысқаратындары бар, қосылатын нәрсе бар жаңағы. Тіпті ескі шығарманы біз заманауи қылып қойғымыз келеді. Заманауи қылып қойғымыз келгеннен кейін оны заманға лайықтырып, уақытын өзгерту керекпіз, эпохасын өзгерту керекпіз, соған қарай декорация сәйкес келу керек, кейбір текстер жатпай жатады. Біздің менталитетке сәйкес келмейтін жерлер болуы мүмкін, соны біздің менталитетке әкелуіміз керек. Болмаса, сол ұлттың несі қылып, сол ұлтта, сол елде болған оқиға қылып көрсетуіміз керек. Оның барлығы ой елегіне өтіп барып, содан кейін барып, актерлардың қолына пьеса берілу тиісті. Бізде кинокартиналарда барлық жанрға негізі рұқсат етілген, мүлдем шектеу жоқ. Плюс 12 бола ма, плюс 16, 18 бар, 21 бар деген сияқты. Ал театрда ондай бар ма? Әлде шектеу қойылған ба? Белгілі бір тақырыптардағы қойылымдарды қоюға болмайды деген сияқты. Кейде болады. Цензура жол жоқ. Цензура болмайды деген сияқты. Сосын одан қалды. Кейбір саяси спектакльдер болмай қалады. Қойылған. Қойылып тұрып, халыққа ұсынылмай қалған спектакльдер бар да. Болмаса қайта өңдеуге жіберіледі. Осындай нәрселер бар. Жаңағы Сұлтанның аты Сұлтан, ол қалжыңсыз комедия жанры бойынша қалжыңсыз комедия деп айтамыз. Ол да политикалық жаңағыдай саяси спектакль былай қарасақ. Бірақ ол ел басы жөнінде немесе министрлік басшылық жөнінде емес, халық жөнінде спектакль да. Халық жөнінде спектакль. Көрген халық келіп күліп кетеді, тіпті өздеріне көрсетіп жатқанын түсінбей кетеді. Жаныңда ауыртатын нәрсе болса. Бізде айтады ғой, егер драматургияда мылтық болса, ол міндетті түрде атылуы керек деп. Біз цензура деп барлығын бірде жауап тастай алмайтын шығармыз мүмкін. Халықтың санасы оны қабылдауға қаншалықты дайын? Фархат, қалай ойлайсыз көрермен ретінде? Кез келген шығармашылықтың өкілі халықтан адами тұрғыдан болмаса да шығармашылық интеллект тұрғысынан бір сәт жоғары тұру керек. Ол қойылым міндетті түрде ой салуға, халықты ағартуға, санасын жаңғыртуға әсер ету керек. Ол біздің журналистерге де қатысты, ол әншілік өнерде жүрген әріптестерімізге де қатысты, күйшілік енді десе де ол ақсүйек өнер. Ал цензураға келетін болсақ, белгілі бір деңгейде цензураменен халыққа көрсетуге болмайтынның арасында үлкен бір өте жіңішке жіп бар да. Өте жіңішке жіп бар. Цензура дұрыс емес, мен жоққа шығармайым. Цензура ол өнерді белгілі бір деңгейде өлтіруге әсер етуі мүмкін. Дегенмен халықтың ой санасына әсер ететін теріс дүниелердің болмауы да маңызды. Демек, сондай нәрселерден тазалап отырса, ол да жаман дүние емес. Бірақ ол өнердің киесіне қасиетіне әсер етпеу керек. Яғни өзінің бергісі келіп тұрған нәрсесін бере алмай қалатындай құрғақ күйінде қалдырып тастамау керек. Сылып тастамау керек ең сүйкімді жерлерін. Ал жаңағы халыққа беретін кезде міндетті түрде ол белгілі бір
жаңағыдай еліктерден өтетін анық қой, цензура бәрібір болады, ол кескен шығармашылық түрінде болады, және оны жақсы қабылдай білу керек. Былайша айтқанда, белая цензура дейміз қой, дұрыс цензура болуы тиіс. Себебі біздің де айтылып отырған ақпаратымыздың барлығын халыққа жариялай бере алмаймыз. Біздің де өзіміздің ішкі цензурамыз болу керек, және оны өнер майталмандары жасап жатса, тіптен қуақ. Әрине, қайта өзгертулерге ұсырап, халықтың назарына қайтадан ұсынылып жатса, оған ешкім қарсы келе алмайды. Дегенмен, адам күнде бір тамақты жей бергеннен де шаршайды ғой. Сол сияқты күнде бір нәрсені көре беру, тек қана махаббатқа қатысты театрдың қойылымдарын көру, не болмаса күнде бір әнді тыңдау деген сияқты халықты жалықтырып жібермей ма? Осы кезде театр өзінің бағасын жоғалтатын сияқты. Талғат, қалай ойлайсыз? Махаббат туралы дейсіз ба тек? Тек қана махаббат. Бұл цензура, бұл айтылмау керек, бұл кинода көрсетілмеу керек, театрда сахналанбау керек деп барлығына шектеу қоя беретін болсақ. Жоқ, ондай бір қатты шектеу жоқ, барлығын шектеп не қылып жатқан, бірақ кейбір артық жерлерін кесіп тастауға мәжбүрлі боламыз. Ондай нәрселер болып тұрады. Кейде жаңағыдай эмоцияға беріліп кететін кезде болады, шығармашыл адамдардың өздеріне қанша не қылғанмен осы процестің үстінде қызыл жаңа дайындалып жасап ол иә тапсырыс барысында да өтіп кетуі мүмкін да, сол жерде де қаншама адам отырғанмен олар өз адамдары болғаннан кейін барлығы түсінеді да, ішкі кухня болғаннан кейін барлығы түсініп деп отырып сол эмоцияға беріліп отырып тамаша кереметпен өтіп кетуі мүмкін, бірақ кейін сол эмоцияның барлығы басылғаннан кейін уже жүйке жүйесі жұмыс жасап жаңағы мына жаққа миға салып ойлағанда ол нәрсе артық екенін түсінеді да, содан кейін барып оны алып тастайды. Ол неге ертеңгі күні таяқтың екі ұшы бар ғой, мына жағы жақсы болғанмен мына жағы жаман болып тиюі мүмкін да, соны кейін барып түсініп, бірақ ол халыққа ұсынылмай тұрып жасалады да, ол аллаға шүкір ол жағынан ол ешқандай қателік жоқ, соған байланысты алып тастап отырады. Былай нақты қатты шектеу жоқ, ана нәрсені қоймаңдар, мына нәрсені қоймасаң қоймаңдар. Бізде шығармашыл адамдарға ол жағынан жаңа не бар, еркіндік бар. Еркіндік бар. Қай шығарманы қоямын десең де, қай шығарманы алам десең де, өзің таңдап өзің қалағанда ұсына аласың. Ұсынған нәрсең егер де шынымен де қоюға лайықты болса, көрерменге сұранып тұрса, ол актуалдық жағынан мықты болса, неге қоймасқа? Оны кез келген көркемдік кеңесте, кез келген театрда қабыл алады деп ойлаймын өз басым. Жалпы цензураның болуы жаман, біріншіден бір нәрсені ұмытпауымыз керек, цензураның болуы ол тек жаман деп қабылдауға болмайды. Цензура логикалық қисынға сәйкес келсе, яғни оның мысалы режиссер ұсынып тұрған нәрсені біреу келіп түсіндірсе, Талғат, мынауыңыз белгілі бір деңгейде дұрыс емес сияқты халыққа, енді ол да барып қиып тастамайды, ол міндетті түрде режиссермен ақылдасады, мүмкін басқа бағытта подачасын өзгертіп көрерміз деген сияқты. Сондықтан цензураны тек қана жаман нәрсе деп қабылдай беруге де болмайды. Әрине, ол да бір сын, ол да бір елік, ол да бір талқы деп есептеймін. Сондықтан белгілі бір деңгейде болуы да дұрыс. Ол нәрсе неге алмастыра алмайтын болса, міндетті түрде сол өзінің орны болатын болса, сол жерде болуы тиіс түрде қалады ғой, онда қалдыру керек. Ал егер де оны жоқ, басқаша қылып өзгертуге болатын болса, кішкене сәл өзгертуге басқаша подачамен беруге болатын болса, неге өзгертпеске оны? Өзінің оправданиесі болу керек қой ол нәрсе міндетті түрде. Рахмет. Ендеше, Фархат, бүгінгі тақырыбымызға қатысты сауалды өзіңізге қойғым келіп отыр, және одан кейін Талғаттың да пікірін біле жатармыз. Жалпы әртістік адалдық деп айтып жатырмыз. Театр актерларының кинода бой көрсетуі, не болмаса әншілердің келіп театр өнерінде қойылымдарда бой көрсетуі, осыған қатысты сіздің пікіріңіз қандай? Бұл да өте нәзік тақырып, себебі қазір біз ара жігін ажыратып айтып бермесек, халық біздің айтып отқан пікірімізге қарап әншілер әнші, әртістер актерлар актер, немесе әр өнер саласы өзіне жүре беруі тиіс деген бір қатаң бағытты ұстанатын адамды қабылдап қалуы мүмкін. Қазір нарықтық заман, бірінші соны мойындауымыз керек. Себебі қазір мүмкіндігінше өзіңнің мынау жұлдыз болуыңа, өзіңнің халыққа танылуыңа еңбек етпесең, ешкім сені қараптан қарап жұлдыз қылмайды, біріншіден. Сондықтан мүмкіндігінше өзінің таңдаған бағытымен жұлдыз болып жатса құлақ құп, дегенмен қай театр актерін алсаң да жеткілікті деңгейде ән айта алатын қабілеті бар, ол әншілікке барып жатса жаман емес. Енді әншіліктен театрға келу ол өте қиын, себебі академиялық білім керек. Осы бір тұрғыда мына бір театрдың ұстанымы маған ұнайды. Біздегі Астанада жастар театры бар, сол жерде жетекшісі ағамыздың есімін ұмытып қалдым, Жақыппай
Нұрбақыт Жақыпбай болу керек, қателеспесем енді. Қателесіп отқан болуы мүмкін. Енді жалпы сол кісінің ұстанымы туралы айтып кетейінші. Жалпы мынау театр актерлары қандай да бір киноға сұранған кезде міндетті түрде жетекшісімен ақылдасады. Ол кісінің енді тәжірибесі өте зор кісі. Ол кісі мынау біз ойлап тұрған бір қадамды, екі қадамды ол 10 қадам ары ойлана алады. Актер үшін болашақта ол не бере алады дегенге ше. Киноға кетіп бара жатқан кезде тағы да басқа нәрсеге. Сондықтан міндетті түрде жастар театрының актері сол кісінің рұқсаты мен және батасымен ғана кетеді. Менің білуім бойынша. Ол кісі егер қарсы болатын болса, немесе тыйым салатын болса, ол актерлар бармайды. Сондықтан жаңағы сіз айтып жатқан адалдық мәселесі осы кезде өте маңызды. Себебі сен театр актерісің, академиялық білім алған мамансың, е? Сол саланың маманы бола тұра, өзіңнің деңгейіңе сай емес, өзіңнің өреңе сай емес, өзіңнің жаңа шығармашылық мәдениетіңе сай емес рөлдерді барып ойнау, ол сенің деңгейіңді тек қана түсіреді. Халық сен сол боқтайтын актер, қарапайым арзан рөлдерде ойнайтын екінші сортты адам деп қана қабылдайды. Актер деп қана қабылдайды. Ал біз бағанын бер не туралы сөйлесіп жатырмыз? Біз актердің мәдениеті туралы сөйлесіп жатырмыз. Халыққа беретін ағартушылық бағыттағы жұмыстары туралы сөйлесіп жатырмыз. Сондықтан, сіз айтып жатқан бір театрдан әншілікке бару, әншіліктен басқа салаға бару деген нәрсені әрине құптаймыз, бірақ оның да елеп екшейтін тұстары бар. Ескеру керек тұстары бар. Қазір енді жасыратын жоқ, жаңағыдай әншілер де кино түсіріп кетті, жаңағы актерларымыз ән айтып кетті деген сияқты түрлі теріс бір нәрселер болып жатқан жасырын емес. Кино түсірудің жөні осы екен деп, коммерциялық бағытта ақша табудың жөні осы екен деп, мына өнерден тіпті мұрнына өнердің иісі бармайтын адамдар кино түсіріп бастаған кезде, шынымен де киноның олқы тұстары анық аңғарып байқалып қалады. Бірден байқалып қалады. Сондықтан мен жаңа ғана белгілі бір салаға барған кезде өте сақтықпен бару керек деп есептеймін. Бұл бірінші жағы. Екінші жағына келетін болсақ, кейбір мынау театрдың айналасында жалпы театрда қызмет ететін мамандардың жұлдызын жағып жіберуге де осындай кинолардың әсер етіп жатқан байқау болады. Мысалы, Қайрат Әділгерей деген актердің біз театрда бар екенін білмейді екенбіз шыны керек. Жалпы театр саласын бітіргенін, дубляж актер екенін біз осы күнге дейін білдік пе мысалға? Мынау комедиялық жанрды бой көрсеткенше. Ол рас комедиялық жанрмен өзінің бет бейнесін қалыптастырып алды, бірақ оның шын мәнінде өте талантты, бойында қабілеті бар актер екенін біз енді біліп жатырмыз. Сондықтан да белгілі бір тұрғыда киноға баруды да ақтап алуға болады. Жаңағы театр актерларының бірақ өте сақтықпен бару керек. Өте сақтықпен бару. Әрі қолыңнан бір нәрсе келсе, бір нәрсе бере алсаң. Міндетті түрде. Мысалы, шынымен де театрда сен Абайдың рөлінде немесе жаңағы Әлиханның рөлінде, Жошханның рөлінде актерді, ертең сен комедиялық жанрда Көше баласының рөлінде немесе жаңағыдай өте жеңіл рөлде көре аласың ба? Көре алмайсың. Көре алмайсың. Көре алмайсың. Көре алмаған бөлек былай тұрсын, жараспайды оған. Жараспайды. Ол өзінің ақша табу мақсатында өзінің деңгейін түсіріп алған деп есептеймін. Сондықтан жаңағы жастар театрының ұстанымын барлық театрларға да ұстануды ұсынар едім. Рахмет пікіріңізге. Талғат, сіз қалай ойлайсыз осы тақырып аясында? Әртістердің арасында адалдық бар ма қазір? Жоқ, әлде сіз былай ойламайсыз ба? Мысалы, енді режиссерсіз ғой, көзіңізге былай әр актер жаңағы рөлдердің кішісі болмайды дейді ғой, Станиславскийдің сөзі ме? Кіші рөл болмайды, кіші актерлар болады деген сияқты. Сол секілді ойламайсыз ба? Мысалға Абылайдың рөлінде ойнай берсін, киноға барып сондай да рөл ойнай берсін. Сол пікірге қалай қарайсыз? Кейбір актерлар өздерін солай ақтап алып жатады енді. Жоқ, актер пластилин болу керек ол. Иә. Мында Абайды ойнадым, мында мен Көше баласын ойнамаймын деген жоқ ондай. Жоқ, жалпы бұл театр тұрғысынан ғой. Енді киноға барып жаңадай рөлдерді ойнау тұрғысынан қалай ойлайсыз? Болады. Неге болмасқа? Ойнауға болады оларға. Себебі ол актер. Ұсынылған рөлді егер де өзінің жаңа несіне келіп тұрса, өзіне келіп тұрса, болмысына және өзінің қабілетіне ашалатындығына байланысты сенімділігі болса, неге алып шықпасқа алып шықсын. Ол бізде мына нәрсе бар да, біз көп нәрсе ажырата алмайтынбыз. Кезінде Қызылбек пен Төлегеннен кейін де болды ғой, Асанәлі Әшімовті Бекежанды бетінен түкіріп кетіп қарғаған адамдар болды. Біз әлі күнге сол нәрсемен келе жатырмыз да, персонажбенен кәдімгі адамды ажырата алмай келе жатырмыз өмірдегі. Сонымен қабылдап қаламыз, болды. Әрине, ол әртістің өзінің актерлық шеберлігіне байланысты, соның мықтылығының арқасы ғой. Бірақ десе де біз оны түсіну керекпіз ғой. Онда персонаж бөлек, мынау бөлек.
Біз соғана персонажда бір боқтаған, бір жаман адамды ойнады ма, маскүнемді ойнады ма, болды сон маскүнемді қабылдап аламыз да. Солай қабылдап қоламыз. Ол дұрыс емес нәрсе. Осы нәрселердің ара жігін екіге бөліп, зерттеп, сосын түсінгеннен кейін барып, ол жөнінде айтуға болады. А жалпы енді жаңа киноға қатысты айтып отырық қой, есіме түсіп отыр да, біздегі кинолардың деңгейі неге ондай дәрежеде? Бізде авторлық кинолар қазіргі таңда жоқтың қасы. Авторлық? Иә, авторлық кино жоқ. Бізде продюсерлік фильмдер, да? Продюсерлік фильмдерде ода автор жоқ. Продюсер өзі қалаған режиссер жалдап алады, қалаған сценаристті шақырып алып сценарий жаздырады, иә, тіпті кастингке қатысады да. Ақша жағына реттейді, ол өз алдына, ол продюсердің жұмысы жақсы. Бірақ жаңа жұмыстардың барлығына араласып-араласып, ол продюсерлік жұмыс, продюсерлік өнім болғаннан кейін, ол киноның авторы жоқ. Көп деген тіпті телеканалдардың да алып жатқан нелері, шығарып жатқан өнімдері, продюсерлік өнімдер. А егер де сол өнімді режиссер шығаратын болса, Францияның фильмдері, жаңа толқындары солай шықты да, авторлық фильмдер дейміз, оны авторлық фильмдер олар қалай, режиссер да онда, главный адам, басты адам сол. Сценарийді өзі қадағалайды, сценаристі мықты мамандарды қасына алдырады, сол сценаристі өзі режиссерлық көз қарас қалай, соған байланысты жасап шығарады да, оған қай персонажға, жаңа қай образда, қандай адамға, қай әртіс керек, нақты соны белгіліп, соларды алдырады. Кастингті тоже өзі қарайды, барлық басы қасында толықтай өзі болады. Продюсер тек қана ақша жағынан ғана жауап береді, болды. Керек өнімдер тауып береді. Рахмет жауабыңызға. Талғаттың маған мына бір соңғы жауабы өте қатты ұнап отыр. Актер адам пластилин болуы керек деген. Фархат, біз мына нәрсені де ұмытпауымыз керек сияқты. Болат Әбділманов бар ғой, баршамыз білетін. Жалпылама театр сахнасында Абай Құнанбайұлының образын бере алған, Абай Құнанбайұлы деп танылып жүрген. Оның өткенде ғана бір киносын көргем, жақында шықты, бір боевик бағытындағы кинода ойнаған, және протагонистің рөлін сомдаған екен. Бір мафияның басшысы деген сияқты, бірақ образды бере алып тұр, өте керемет келтіріп тұр. Егер образды аша алатын болса, онда ойнай беруіне де рұқсат шығар. Осы жерде жаңағы айтқандай, өте жіңішке шекара бар, мен оны жоққа шығармаймын. Қанша театрдың мықты актерлары өзінің деңгейінде комедиялық рольдерде де өзінің жеткілікті деңгейде алып шығып жүр, оны жоққа шығармаймыз. Оны көрермен де, оны ұсынып отқан жаңағы мен айтқан ағаларымыз да айттым ғой, рұқсатымен кететін жағдай деп. Ол кісілердің бағасын алып жүрген адамдар да бар, оны жоққа шығармаймыз. Ол әрине актердің жаңағыдай қабілеті, жаңағы бейімділігіне сай бара беруіне ешкім қарсы емес. Бірақ сен қазір енді бір адамдардың атын айтсам, аға буындарға бір сын айтқандай боламын шыны керек. Енді менің сөзім емес, сол кісілердің сөзімен айтып берейінші. Жаңағы Бауыржан Ибрагимовтың сынайтын жері бар ғой, Әбунәсір Серіковті. Мысалға, қандай талантты актер, қандай Бауыржан шоуда кезінде өте шебер шешімдер ұсынып, көрерменді өзінің рөліне сендірген адам еді. Жандының рөлінде де, маскүнемнің рөлінде де, басқа жағдайда да сендіре алған адам. Себебі ода подача бар, себебі ода режиссерлық қойылымға постановка бар, қандай образды ашу деңгейі бар, сырт көзбен айтқанда. Ал енді соңғы фильмдеріне қарасам, енді ағамызға қаншалықты сын айтуға болатынын білмеймін, көрермен ретінде мен қарным ашады, шынымды айтайын, қарным ашады. Мен көрермен ретінде айтуға хақым бар деп есептеймін ол нәрсеге. Сондықтан осы нәрсенің ара жігін ажыратып алу керек деп ойлаймын. Ол образды ашу бөлек, бірақ коммерциялық бағытта сол фильмге түсіп берудің арасында бір кішкене шекара бар. Бұның өзі де қарым қабілетке тікелей байланысты. Рахмет Талғат, Фархат, бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңізге. Осымен уақытымыз аяқталды, ал біз телекөрермендермен қоштасып үлгерейік. Қымбатты телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.